19 тамыз халықаралық фотосурет күні. 2009 жылы австриялық фотограф Карске Араның бастамашылығымен осы күн дүниежүзілік фото күні болып белгіленген. Ал тарихқа үңілер болсақ, 1839 жылы 19 тамызда фотоның суретін алу әдісі жұртшылық алдында ұсынылған. Бұл өнер табыс Луи Жакман де Дагерге тиесілі. Қазіргі заманда адам өмірін фотосуретсіз елестету мүмкін емес. Сүру құралын терең меңгеріп жанына сергеткен жерлестеріміздің бірі Рафхат Халелов, тілшіміздің бейнематериалы. Рафхат Халелов саралық өмірін фотосурет түсіруге арнаған жан. Алғашқы рет 6 жасында фотоаппаратты қолына алған ол, әлі күнге дейін бұл кәсібінен айныған емес. Туған ағасы Фәриттің фотоаппаратын алып, қорадағы мал мен табиғат көріністерін түсіруден бастапты. Сол кезде бірнеше кадрдың бір-екеуі ғана сәттілеу шығатын еді деп ескалады. Соны фотоаппаратын алып, жаңағы қораға кіріп, үй жануарлары жаңағы қой, ешкіден бастап түгел түсіреміз. Келгенде пленка мұтып қалды дейді, оны біз шұқылаймыз. Жаңағы қараңғы бөлмеге бачукке салып, пленканы шайып жуғаннан кейін көрінеді. Ішінде бір екі кадр жаңа түсірген пайда қасады, қалғанын пайда қаспайды. Сонымен жаңа шығарғанда қасында отырып, сол арқылы үйрендім. Оған өзімнің оған ағамның өзін үйреткен менің мамам. Қазір 83-те Шарафиева Гүлжан, сол өзің бұл жаңа өнер біздің нағашыларымыздан келген. Бүгінгі таңда елімізде ғана емес, шетелдерде де аты мәлім жерлесіміз соңғы 15 жылдың көлемінде 40-тан астам көрмелерін көптің назарына ұсынып үлгерген. Негізінен аттарынан ат үркетін атақты тұлғаларды түсірумен қатар жан жануарлар мен тылсым табиғат көріністерін түсіруге жаны құштар. Фотограф үшін әр суреті құнды. Қасқағым сәтті ұтымды пайдаланып, қайталанба суретті фотоаппарат объективіне іліктіру кәсібилікті талап етеді. Оған қоса фотографтың ұшқыр қиялы мен шеберлігі болуы шарт. Бір қайталанбайтын сәттер болады қасқағым, иә. Бір қызығы соңғы кадр деп айтамыз, иә. Пленкамен түсіріп жүрген кезде, мысалға, бір қайталанбас сәттер кездесіп қалғанда, соның ішінде бір ғана кадр қалады. Сондай суреттерім көп. Олар мені көп алға жетеледі. Жол ашқандай болды. Өзі осы кәсібін терең меңгеріп қана қоймай, зайыбы мен ұл-қыздарын суретке түсіруге үйретуден жалықпаған кейіпкеріміз бұл мамандық жан-жақты болуға тәрбиелейтінін айтады. Фотографтың соңғы жеткен жетістігі Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғанына 25 жыл толуына арналған фотокітаптың жарыққа шығарылуы болды. Бұл кітапта өңірдегі ұлыстардың ынтымақ бірлігі мен достығы анық көрініс тапқан. Фотосуреттер өткен күндердің қайталанбас көріністері болып қала бермек. Ұлықпан Елеу, Айбек Сағынғалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық арнасы.